Бас қаламыз Нұрсұлтан қаласының туған күніне орай Атырау өңірінде жаңадан бүгінгі күні салтанатты түрде жастар мен оқушыларға арналған Зәулім шығармашылық орталық ашылып жатыр. Осы орталықтың ашылуына демеуші болған барлық кәсіпкерлерге, мекемелерге әсіресе қолдау білдірген облыс әкімдігіне біз ата-аналар атынан, білім саласының қызметкері атынан жалпы Атырау жұртшылығы атынан ризашылығымызды жеткізгіміз келеді. Болашақ ұрпақты, жастардың болашағына арналған үлкен мемлекеттік цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асырам, соған үлесімді қосам деген әрбір оқушыға, әрбір жасқа өзінің кіші ғана жобасын, немесе ғылыми ізденісін осындағы IT бағдарламалық үлгідегі жасақталған кабинеттерде жүзеге асыруына мүмкіндіктері бар. Біз өте қуаныштымыз. Бүгінгі күні біздің үлкен ғимарат көптен арман болған салтанатты түрде ашылды. Алайда еліміздегі жайлап тұрған індетке байланысты бұл ғимарат бұйырса жаңа оқу жылында 1-ші қыркүйек күні Атыраудың жастары мен оқушыларын есігін ашып, құшағын жайып осы ғимаратта қабылдайтын болады. Барша атыраулықтарды осындай бір еліміздің болашағы үшін орталықтың ашылуымен құттықтаймын. Нұрсұлтан қаласының туған күнінде ашылған атыраулық ғимарат ретінде тарихта қалады деп мен есептеймін. Елордамыз Нұрсұлтан қаласы күніне орай оқушыларымыз бен жастарымыздың бос уақытын тиімді пайдалану үшін Шеврон компаниясының демеушілігімен оқушылар мен жастар сарайы сыйға беріліп жатыр. Бұл ғимаратта болашақта 7 бағыт бойынша 63 үйірме ашу жоспарлануда. Бағытына тоқталып кететін болсақ, өнер, көркем эстетикалық, медиа, ғылыми зерттеу бағыттары бойынша, IT STEM лабораториялары бойынша, сонымен қатар пәндік үйірмелер, спорттық шаралар, жалпы күніне 1500-ге дейін оқушыларды екі ауысымда қабылдаймыз деп жоспарлап отырмыз.